Тоқта! Тоқта! Бұларың не, жігіттер? Бұл мен ғой, түрме бастығы. Ей, аш қане, аш! Вау, ақмақтар, мынау бізді алдап соқты. Сен дұрыс айтыпсың. Мен зұлым боп қала берем. Сәлем досым, жеткізіп салайын ба? Кеттік, ақылды шабағым менің. Хоп, мырза, кеттік. Маған сағатты жібергенің жақсы болды, күтуші. Иә, мырза. Газды бас. Қанекей, қолдарыңды көтеріңдер. Ханымдар мен мырзалар, метромен келді. Қорғаушыларың кім? Метромен! Иә, Метро Сити. Әкелбесті. Қане, көрсетіңдер қошеметтеріңді. Осылай. Оп. О. Эй! Сәлем, Метро Сити. Сәлем. Хоп. Хоп. Ха-ха-ха-ха. Ал енді біраз тыныштық сақтайық. Музыканы өшіріңдер. Рахмет, жігіттер. Маңызды дүниелер жайлы сөйлесейікші. Керемет. Тамаша, жақсы. Менің құрметіме ашылған мұражай керемет екен. Сөз жоқ. Алайда мен үшін зор құрметтің не екенін білсеңіздер ғой. Айтайын ба? Солай ма? Ендеше айтайын. Мен үшін сіздерге Метро Ситидің қорғансыз халқына қызмет ету үлкен мәртебе. Күнде кешке, иә, мен өз-өзіме сұрақ қоям. Сіздерсіз мен кім болар ем? Мен сені мақтан тұтам, Метромен. Мен де, достым. Қонаққа барған жақсы, бірақ зұлымдар апанына жетер жер жоқ. Өзіңіз жақсы көретіндей суық әрі дымқыл болатындай жағдай жасап қойдым. Ах, түрім қалай, күтуші? Сұстымын ба? Сұсты болғанда қандай? Тілің майда екен. Ми боттардың сізді қалай сағынған айтсаңызшы, мырза. Мені сағындыңдар ма? Әрине сағындыңдар. Иә, тістемеңдер. Жоқ, жоқ, тістемеңдер. Жоқ, жоқ. Бұрандалы кілт қайда? Әкеліңдер қане. Қарай көр. Сонымен күлуді жалғастырамыз. О, оянды. Тез іске кірісейік. Ричи ханым, тағы кездестік. Басыма кіріп еселі қапты кигізгенің не? Қаншама айғайласаңыз да мейлі, Ричи ханым сізді жан баласы естімейді. А? Неге айғайламайды? Ричи ханым, неге айғайламайсыз? Міне былай. Жоқ, жоқ, жоқ. Қолымнан келмейді екен. Енді жөн. Айтыңдаршы, мынадай Тесла трансформаторларын біресе жанып, біресе сөніп тұратын құрғыларды қайдан аласыңдар? Біз оның бәрін жеңілдікпен сататын дүкеннен аламыз. Айтушы болма. Румыниядан аламыз. Жоқ, тоқта. Ол сенің миыңдағыны біліп алу үшін тілшілік қасиеттерін кәдеге асырып тұр. Құпиямызды біліп алмақшы. Мұндай өнеріңмен бізді алдап түсірем деп ойлама. Асықпай айтасың ба? Қуын қараш. Тұра тұр, қайдағы құпия? Сонша не жасырғаның бар? Не жасырасың дейсің бе? О, мынау не деп ойлайсың? Міне. Қолтырауындар, иә. Бұларға етім үйреніп кеткен. Ендеше, мә, иә, ал.